Армысыздар, құрметті спорт серғауым, эфирде Спорт Тайм хабары және оның ұсынушы Мұрат Мұқашұлы. Хабарымыздың бүгінгі тақырыбы фитнеске арналады. Бұл соңғы уақытта қарқынадан келе жатқан спорт түрінің бірі. Дәлірек айтсақ, спорттық жаттығулар тобы. Алайда фитнес ұғымы өткен ғасырдың 70-ші жылдарынан кең етек алған. Яғни оның дамуы да әлдеқайда ерекшеліктен бастау алады. Біздің елімізде де дене бітімін түзеп, сымбатты болуға ұмтылатындар саны жылдан жылға артып келеді. Өйткені фитнеспен кез келген жаста да айналса беруге болады. Мәселен, Ермек Бәкеш 25-ке қараған шағында да шау тарттым деп отырған жоқ. Талдықорған қаласына Көксу ауданынан қатынап жаттығып жүр. Адамның өзінің денсаулығына және өзінің жаңағы психологиялық тұрақтылығына бұл өте әсер көп береді спорт. 80-ге келсе де, или жаңағы 80 емес 90-ға да келсе де, бұл спорт деген адамның өзіне біріншіден өзінің сана сезімін көтеріп отырады деген өзімде ұғым бар. Пайдасы көп па? Иә, пайдасы көп. Мен көп болса бір ұзартқаным бір жылдай, екі жылдай болған шығар, үзіліс бұл спорттан. Бірақ әр уақытта айналсам деген, жаттығам деген адамға табады. Құрал болмаса да, сайман мына тренажер дейді ғой, бұндай жаңа болмаса да, өзіне өзіне жасаймын деген жаттығулар несін, өзін денсаулық күтемін деген адам әр уақытта тауып, и және де оны істей береді. Біріншіден ол өзінің денсаулығына, екіншіден өзінің жаңа психологиялық тұрақтылығына да әсер өте көп береді. Ермек ағамыздың сүйікті жаттығуының бірі гантель көтеру. Білек бұлшықеттеріне пайдасы зор, әрі өз жасына ыңғайлы жаттығумен ағамыз аптасына 3 рет айналысады екен. Бұл гантель ғой, біз ең кең тараған осы инструмент деп айтуға болады. Бұның жаңағы бір ғажабы, әр жерде үйде де жаттығу залында да жаңағы қолдана беруге де болады. Біз жаңағы мысалы егерде мынандай тренажерлар кең жаңағы құралғы жабдықтар болмаса, осы гантельдің өзі ауыстыра алады бүкіл тренажерларды. Бір жаңағы неткен кезде бұның жаңағы қатты бас салып ертең кешке шейін жаңағы көтере бермей күніне бір сағат или жарты сағат уақыт бөлінсе біздің дене тұрғымызға. Мен өзім таңертеңгісін және кешке таман біздің жаңағы адамның өзінің жаңағы бір жаңағы организмі осыған үйренгеннен кейін жібере алмаймыз. Бір подходта неше сақтала? Бір подходта 15-ін жасаймыз. Неше подход жасайсыз? 3 подход. Аптасына неше рет? Аптасына 3 рет. Қазір енді залда жүрген кезде осыны біз аз немен салмақпен аламыз. Мұндай жаттығулардан кейін адамның ағзасы шынығады, өзін жақсы сезінеді. Тек арасын үзіп алмай, күнделікті әдетке айналдырса, нәтижесі ұлғая бермек. Соған сәйкес адам ағзасы да денеге түсетін ауырлыққа да үйрене береді. Залда ғана емес, үй жағдайында да жаттығуды тоқтатпайтын Ермек ағамыз осының жемісін көруде. Келген кезде бұл шынығып, денең бір өзін бір әсерін аласың. Толып келіп, бұл адамның өзінің организмі бұған үйренеді ғой. Жіберген сайын мен ойлаймын, бұл бір жеттей или бір екі күн нетпесең, айналыспасаң, өзің бір түрлі ізденіп тұрасың. Дегеніңізге екі ай болды? Екі ай болды. Осы жаттығу залына келіп жүргеніме. Былайына үйде де өзімде де бар, жаңағы штангада, жаңағы блин, әлгі жаңағы айтады ғой, әлгі гир, бірақ мына жерде өзінің құралдары көп. Фитнеспен айналысатындар бірнеше мақсатты ұстанады. Бірі бұлшықеттерін нығайтып, көлемін өсіру үшін жаттықса, енді бірі дене пішінін қалпына келтіруді көздейді. Артық салмақтан арылғысы келетіндерді де жиі кездестіруге болады. Мәселен, Әсем бастапқыда бұл жерге тек артық салмақтан құтылу үшін келіпті. Кейін фитнестің жалпы ағзаға пайдасын білген соң түбегейлі айналысуға бел болған. 2 жылдан бері шұғылданып, шынығып, спортты серігеткен келіншек қазір өзін жеңіл сезінеді. Бала күтім мен өзім үйдемін, екінші баламды дүниеге алып келгеннен кейін денсаулығымды орнына қалпына келтіру мақсатында келгем негізі. Сол 2 жыл көлемінде келдім, спорт менің өмірлік досым болып қалды енді.
сомен өмірімнің соңына дейін осы спортты тастамай, ары қарай шұғылдана берсем деген мақсаттамын. Өзім балаларымды да осы спортқа баулаймын негізі. Денсаулыққа өте пайдалы. Осы 2 жыл көлемінде мен 11 келіп салмақымды, артық салмақтан арылдым, денсаулығымды түзеттім. Және өте пайдалы. Адамның мінезі де, өмірге көзқарасы да бәрі де өзгереді, өте пайдалы. Психология жағынан да, физиология жағынан да өте тиімді. Негізі қазіргі мына бүкіл дүниежүзілік денсаулыққа байланысты карантин кезінде негізі осы спортпен шұғылдануға кеңес беремін. Әсем басында қиын болғанын алға тартты, бірақ әрі келген сайын сенімділігі артып, жаттығуларды ұната бастаған. Айтуынша, отбасында әйел адамның спортпен айналысуы өте маңызды екен. Аналар айналасына, бала шағасына өнеге болады. Соған қарап, үйдегі кішкентайлар да спортқа өстеніп, қызығушылықтары да артады дейді. Спортпен біріншіден жанұяда анасы шұғылданса, бүкіл жанұя шұғылданады. Ал әкесі шұғылданса, ол тек қана әкесі шұғылданып қалуы мүмкін. Ал егер әйел адам шұғылданса, бүкіл жанұяда, ол жерде тек қана спорт болмайды, ол жерде бәрі бірге жүреді жаңағы. Дұрыс тамақтану, және үйдегі жаңағы режим, балалардың өмірді қабылдауы бәрі анаға байланысты. Сол үшін аналар көп шұғылданса екен деп тілеймін. Білімінде ары қарай толықтыра отыра жаңағы досына, әпке сіңілдеріне, бәріне де кеңесіңді бере отырасың, өте пайдалы. Зияны басында қиын сияқты көрінді енді. Адам білмейтін нәрсе, білмейтін өмірдің білмейтін жаға адам затына енді қараңғы боп көрінеді ғой. Фитнеспен шұғылданудан қорықпау керек дейді біздің кейіпкерлер. Көпшілік әсіресе залға келіп, жаттығу жасаудан ұялып, ыңғайсызданады. Керісінше, заманауи адам бойындағы қорқынышын жеңе білсе, еңсесін басқан еңіншектікті серпіп тастап, денсаулығын басты орынға шығарғаны жөн деген ойда мұндағы жүрген азаматтар. Соған бар ұялмай, кейбіреулер ұялады, енді қысылады, біреулер айтады дейді. Оған қарамау керек те. Жасқа емес, неге емес, адам өзінің денсаулығына қарау керек. Өзінің жаңағы денсаулығына қарап, өзінің денсаулығын ойласа адам, сонда ешкім жаңағы оған күлмейді деп ойлаймын. Әлбетте оған ұмтылып, дені сау бар адамға, күші бар адамға, бәрінде кішкене болса да ұқсағысы келеді, тартылғысы келеді, тартылып тұрады, көрініп тұрады, сезініп тұрады. Үлгі өнеге болады ма? Үлгі өнеге болады. Ермек ағамыздай жандарға қарап, жастарда бой түзейді. Оның дәлелі Данияр. Өзі де спорттан құралақан емес, күреспен шұғылданады. Қосымша осында келіп, ағзасын шынықтырып жүр. Жас спортшы бізбен өзінің жаттығу әдістерімен де бөлісті. Кардио. Бұл тренировка келген кезде ең бірінші нәрсе. Бұнсыз темір ештеңе көтеруге болмайды. Бұл тренировканың ең бірінші заңы. Дене қыздыру керек. Өзің осыдан бастайсың ба? Иә, әрине. Неше жүгіресің? 1-2 километр бастаған кезінде, қайтқан кезде тағы да. Сон күніне сонда 4 километр. Өзің палуан екенсің? Иә, палуан. Рекрим. Иә. Бұл залында пайдасы бар ма? Әрине бар. Салмақ қосасың, өз форманы жүресіңдерші. Қазір карантин ғой енді. Пайдасы көп пе? Иә, пайдасы көп. Жүгіруде пайдасы көп шығар. Әрине, дихалық қашады. Күрескен кезде дихалықтың бітпейді. Енді біреуде қашқан кезде де дихалықтың бітпейді. Кардио жүрекке де жақсы. Зілік. Әрине айналады. Дене қыздырады. Дене қызған соң темір көтереміз. Оған үшін нагрузка түспейді жүрекке. Белтемірге тартылудың пайдасы зор екеніне Даниярдың көзі жеткен. Темірдің құлағында ойнамаса да жақсы нәтижесі бар. Жас спортшы алғашында тартылуды жан қинамай жеңілінен бастаған. Қазір көрсеткіштерін едәуір жақсартқан. Өмірімнің бір бөлшегіне айналған спортпен ғұмыр бойы айналса беремін деп құлшынып отыр. Турник ол менің сүйікті жаттығуымның бірі. Турник әр үйде бар деп ойлаймын. Турник арқа шығарады, ол бір. Кірбол шығарады, ол екі. Адамның пайдасы көп.
күніне былай күніне айтайын, күніне 5 сағат оттан істеймін 20-дан, ол 100 уже. Аптасынан соңында 700 болады. Ол уже адамның уже не сол кеткен ба? Адам уже үйрен кетеді оған дейбаш, жасай берсе. Организм үйрен кетеді. Басында 5-5-ден қостық. Ең басында 5-еу күніне бір-бірден қосамыз. Кәзде қос жүрк. Енді скоро жас қабырам ба деп ойлаймын турниктан. Арманым бар. Воркаутпен айналысқан екен ең басында. Воркаут болмады енді. Крестан анысын. Сүрлім барысында біраз адамның жаттығуын тамашаладық, тәжірибе алдық. Алайда фитнестің қыр-сырын тереңірек түсіну үшін әлбетте оның жаттығуларын жасап көру керек. Көрерменге пайдасы болар деген оймен Нар Тәуекелге бел болдық. Бұл ретте бізге осындағы фитнес нұсқаушы Юрий Серебряковтың көп көмегі тиді. Человек, который пришел в первый зал, хочет заняться фитнесом. С чего начинать? Распорядок как специалист. Можете объяснить? Ну, в любом случае, все зависит от уровня подготовки клиента. Занимался спортом, есть ли травмы, есть какие-то ограничения, назначение врача, возможно. Вот, и исходя из этого уже следует тренировочный процесс. Понятно. Самое первое, это азы, это, наверное, все-таки разминка, да? В любом случае, да. Разогрев, разминочка. Ну, сначала с дорожки. Шымшық сойса да, қасапшы сойсын деген. Нұсқаушыдан дұрыс дайындалудың ретін сұрадық. Кез келген спорттағыдай, мұнда да ең алдымен жүгіріп, денені қыздыру керек екен. Здесь у нас панель скорости, здесь панель наклона угол, она пока не нужна. Скорость четверочку, обычный шаг, поход в магазин. Тренажер залына келгенде, ең бірінші міне, маманның айтуынша, дүкенге бару деген осы жүрудің әдісі бар екен. Ең жаңағы төмен деңгей. Содан бастайсыздар. Сколько километров, Юра? Есть, да, какие-то? Нет, делаем общую, так как первая тренировка. Общая такая разминочка, просто разогреть. Это для любого человека? Да. Отлично. Бұдан кейінде жаттығуларға бірден кірісіп кете алмайсыз. Жүгіріп келгеннен кейін дене жаттығулары бар. Иық, арқа, мойынның бұлшық еттерін асықпай қыздырып алған абзал. Бұларды дайындап алу өте маңызды, дейді мамандар. Дұрыс қыздырынбаған адам жаттығу кезінде жарақат алып қалуы да мүмкін. Желательно обычно делать общую разминочку, то есть как в школе, на физкультуре. Да. То есть начинаем с шеи, с головы, вращение головой. Правую несколько раз, в левую. Пару подходов достаточно. Подъем рук в стороны, сведение перед собой и подъем над головой. Ага. Руки держим прямо, не разворачиваем и в обратном порядке. Опускаем, да, опускаем, разводим, приводим корпус. Все, делаем на счет три. То есть раз, два, три и приводим корпус. Ага. Руки не бросаем, делаем спокойно, свободно. Это разминочка, да. Біздің ұсқаушы фитнес жаттығуларының алдында аяқ бұлшық еттерін тізені дайындауға да ерекше көңіл бөлу керектігін айтты. Все, здесь мы просто разогреваем колени в большей случае. Это для последующих тренировок, да? Да, для разминочки. Вес ставим небольшой, просто чтобы разогреться. Хорошо. Валик у нас на изгибе ног. Все, зафиксирован. Ноги под себя. Ноги постоянно держим в напряжении. То есть полное разгибание, неполное разгибание. Все, рукоятки снизу, можно придерживаться. Полное разгибание ног. Опускаем не до конца. Зафиксировали положение. И снова. Угу. Это для разогрева. Да. Отлично. Сейчас. Да, можно изначально нажать на кнопочку. Да. Ноги при этом под себя. Угу. Негізгі бөлімге тек осы екі жаттығудан кейін ғана өткен жөн. Оның өзінде де фитнес залына алғаш келгенде нұсқаушымен дайындалу керек. Себебі білікті мамандар әркімнің дайындық деңгейіне, денсаулығына қарай жаттығулар тәртібін, ретін тағайындайды. Так, хват у нас широкий изначально. Садимся, ноги прижаты к валику. Сильно вперед не присаживаемся. То есть отсели, зафиксировали колени. Все, лопатки у нас разведены. Основное движение в тяге – это движение плечевого пояса. То есть все движение начинается у нас не с рук, а именно с сведения лопаток.
То есть верхние точки лопатки разведены. Первое движение – это сведение лопаток, плечевой пояс в работе у нас. Свели лопатки. Затем начинаем делать тягу, прогибаемся в грудном отделе. Локти у нас за снаряд не выходят. Держим под снарядом. Все. Опускаем. Также разведение лопаток. То есть в работе всегда плечевой пояс у нас присутствует. Сведение, тяга. Если работу начинаем с рук, то есть не сводим лопатки, включается в первую очередь бицепс, и уже в нижней точке включается спина. Пробуем. Юрий Найтунша был адамом жаңағы артасына, бел омыртқасына арналған жаттығу. Станциялық қолыңызға келеді. Все, садимся. Поясничный отдел прогнут у нас. Лопатки разведены. Сейчас руки не трогаем. Работаем только с лопатками, с ними разберемся. Фитнес-теги қадамын енді басқандарға арқалы шығыттерін шынықтыру маңызды екен. Юрий бізге осы бағыттағы жаттығулардың әдіс-тәсілдерін көрсетті. Тоже блочный тренажер, тяговое движение. Работают также мышцы спины. Так, исходное положение. Ноги у нас зафиксированы, колени чуть согнуты. Осындай қалыпта ұстау керек. Тізені кішкене бүгесіз. Арқаңызды артқа аздап шалқайтасыз да, осылай міне тренажердің сабынан ұстайсыз. Қимылдың барлығы иығыңыздан басталады. Бір ескертетін тұсы бар. Бұл жаттығуда тек арқаңыздың бұлшықеттерін ғана іске қосу маңызды. Егер білегіңізді іске қосатын болсаңыз, арқаңызды ойдағыдай дайындай алмайсыз. Жаттығуды асықпай, баппен жасау керек. Поясницу прогнули, назад отклоняемся. Кішкене артқа қарай шалқаясыз. Иә, дәл осылай. Бірақ денеңізді алға қарай еңкейтуге болмайды. Жауырыныңызды керіп, арқа бұлшықеттерін ғана іске қосыңыз. Жақсы. Иә, дәл осылай. Залдағы жаттығудан бөлек тағы да өте маңызды дүниенің бірі дұрыс тамақтану. Пайдалы өнімдерді тұтынып, уақытылы тынығатын адамның алмайтын қамалы жоқ дейді мұндағы мамандар. Питание, сон, тренировки. Жақсы дайындық жетістіктің тек 20% ғана құрайды. Қалғаны дұрыс әрі пайдалы тамақтануға байланысты. Біздің істе бұған өте үлкен көңіл бөлген абзал. Одан кейін әрине уақытылы ұйықтау керек. Ұйқыңыз қанбай жүріп, ойдағыдай нәтижеге жетемін деу бос әурешілік. Жаттығу залында аямай тер төгіп, бірақ дұрыс тамақтанбасаңыз, барлық еңбегіңіз текке кетеді. Осы үш дүние бір-бірімен байланысты. Жақсы жаттығып, дұрыс тамақтанып және күшті тынықсаңыз, жоғары жетістіктерге жетесіз. Денсаулығыңыз жақсарады, ағзаңыз шынығады. Бұл шүгеттеріңіздің дамуына өзіңіз де таң қалатын боласыз. Мұның барлығына кез келген адамның қолы жетеді. Тек негізгі ережелерді орындаса, сонда барлық ойдағыдай болады. Десе де осы факторлардың ішіндегі ең маңыздысы тамақтану. Сапалы әрі дұрыс тамақтанған адамның денесі ғана сымбатты болмайды. Денсаулығы мен ағзасы да шынығат түседі. Ерекше ескеретін тұсы, әр адамның тамақтанудағы мақсаты болады. Мәселен, ару үшін қажетті тағам түрлері бар. Сол сияқты салмақ қосуға, бұлшық етін өсіруге арналған өнімдер болады. Осы жағын ескеру абзал. Каждые 2-3 часа. Тұтынатын өнімдеріңіздің сапасы денсаулығыңыздың сапасына тікелей байланысты екенін ескеру қажет. Кез келген өнімнен аруға да салмақ қосуға да болады. Бірақ олардың әсерінен дене бітіміңіз қалай дамиды. Мәселе сонда тағамның ауыр түрлері мен жеңіл түрлерін алмастырып пайдаланған дұрыс. Салмақ өсіруге бұлшық еттерін ұлғайту үшін тауық етін жалпы ет өнімдерін көп тұтынған жөн. Бидай өнімдері де пайдалы болады. Ал арымын дейтіндер үшін кондитерлік өнімдерден бас тартқан дұрыс. Әр нәрсенің реті болатындай, мұнда да өзінің тәртібі бар. Залдағы мамандардың айтуынша, қазір фитнестің дамуы қарқынды. Талдықорғанда да денсаулығына көңіл бөлетіндер саны артып келеді. Фитнес залдарда бәсекелестікке қарай өркендеуде. Салауатты ұлт қалыптастыруда бұл тенденцияның да үлесі болады деп сенеміз. Алтын уақыттарыңызды денсаулықтарыңызға арнаңыздар. Спортпен айналысыңыздар. Өйткені тәні саудың жаны сау. Хабарымыздың келесі санында жолыққанша.